Кішкене көл ауылында емхана салынады. Жүздеген шақырым жол жөнделеді. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов жұмыс сапарымен Уәлиханов ауданында болып қайтты. Петропавлда 19-шы ғасырға тиесілі мешіт қайта қалыпқа келтіріледі. Тарихтан сыр шертетін көне нысан ислам мәдениеті музейін айналмақ. Аузымен құс түстеген жүректердің жарысы. Өңірде ат жарысының дәстүрлі жазғы маусымы салтанатты түрде ашылды. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов Уәлиханов ауданында жұмыс сапарымен болды. Мұнда өңір жетекшісі ең алдымен Кішкенекөл ауылында тұрғындармен кездесу өткізді. Баяндама жасалды. Аймақ басшысы жиналған жұртқа биыл көптен күткен жолдар жөнделетінін жеткізді. Уәлиханов ауданында да соңғы 5 жылда жолдарға 1 миллиард теңге қаражат жұмсалды. Оның 3-тен бірі Кішкенекөл ауылының ішкі жолдары. Биыл аудан орталығында 6,5 шақырым жолды жөндеуге біз қазір 164 миллион теңгені қарап отырмыз. Оны Құдай қаласа табармыз деп ойлаймын. Биыл Құлыкөл ауылының ішкі жолдарын жөндеуге де 50 миллион теңге бөлінді. Облыс орталығынан ең шалғай орналасқан аудан тұрғындары үшін Петропавл бағытындағы жолдың жөнделгені игі. Мұны өңір басшылығы ескерді. Биыл Кішкенекөл мен Дәуіт елді мекендер арасындағы 57 шақырым жолды қалыпқа келтіру басталмақ. Бұл өте бір күрделі жоба. Өйткені бұл бір реконструкция дейді оны. Кәдімгі реконструкция немесе бір капитальный ремонт. Ол әрбір километрдің құны 400 миллион теңгеге жетейін деп отыр. Әрбір километрдің. Сондықтан бұл жоба орындалып, Кішкенекөлге жақсы жол болады. Жұмыс келесі жылы да жалғасады. 2023-те өндіріс жұмысшы Мырзагүл және Көктерек, Тоспа, Жасқайрат, Қайрат ауылдарын жалғайтын 80 шақырымнан астам трасса қалыпқа келтірілмек. Жол жөндеу уақыттары қаржыны талап ететін шаруа. Бірден түгел ауданды қамту мүмкін емес. Ақырын жүр банық бас дегендей Құмар Ақсақалов істі біртіндеп тындырамыз деді. Баяндамасында облыс әкімі су тарту, ұялы байланыс пен интернет мәселесіне де тоқталды. Уәлихан ауданында ұялы байланыс пен интернет мәселесі өзекті болып тұр, оны білемін. Соңғы 2 жылда 15 ауылға ұялы байланыс орнатылып, тұрғындар интернетке қол жеткізді. Қазір 27 ауылдың 19-ында байланыс бар. 2022-2023 жылдарда Жасқайрат, Қарашілік, Леусай ауылдарында мобильді байланыс орнату жоспарланған. Баяндама тыңдалып болған соң кезек сұрақ жауапқа келді. Облыс әкімін асыға күткен ағайынды сан түрлі мәселе толғандырады. Проблеманың бірі аудандық ауруханада босану бөлімшесінің жоқтығы. Қазір жүкті нәзік жандылар таяқ тастам жердегі медициналық мекемеге емес, жүздеген шақырымды артқа тастап Петропавлға баруға мәжбүр екен. Ал сағаттап жол жүру болашақ аналарға ауыр тері айдан анық. Қайраттан бір әйел босанды, Петропавл апарды, Петропавлды босанды, бүгін босанды ертеңінде шығарыпты. Анда жататын үйге сол барыншаның садигерінде отырған. Бүгін ол попутный машинаменен құлтыға келді. 4 шақырым жер ғой, жас баламенен бірақ күн болып құйғанына. Ақыры қақыған қыста жас ана Нива көлігімен үйіне жетіпті. Ауданда босану бөлімшесі жоқ емес, бар. Бұл мәселеге маман тапшылығы тікелей себепші екен. Анестезиолог, ревматолог жоқ. Қазірдің өзінде бүгін біздің бас дәрігер Ақтөбеде, Маңғыстауға, Қарағандыға, Нұрсұлтанға барып келісіп жатыр. Біздің ауданға жуырда осы келем деген, қазіргі мына университет институтты, мед институтты аяқтап атқан келем деген дәрігерлер бар. Жуырда осы екінші жарты жылдықта келеді, біз келісіп қойдық.
Келген мамандар жайлы баспанамен қамтылып көтерім ақылулары тиіс. Облыс әкімі осыны және өңірді дамытудың кешенді жоспар аясында ауданда жаңа емхана салу жоспарда бар екенін тілге тиек етті. Қазір құрылысқа қаржы бөлу мәселесі қарастырылып жатқан көрінеді. Кездесуден кейін Құмар Ақсақалов азаматтарды қабылдау өткізді. Бүгінгі күні ауданда Жолдаспай агро қожалығы 1200 басқа шақталған тауарлы сүт фермасын салып жатыр. Жоба құны 5 миллиард теңге. Құрылыс жұмыстары келер жылдың мамырында аяқталмақ. Толық қуатқа көшкен кезде кәсіпорында жылына 6000 тонна ақ өндірілмек. Уәлихан ауданында бірінші үлкен сүт фермасының проекті жобасы құтты болсын. Мынандай жобалар Уәлихан ауданында бірнешеуін өсу керек. Бірден 25 адам жұмысқа тартылады, производствосы болады, бүкіл линейкасы болады, солай емес пе? Иә. Сосын ертең переработканы қою керек. Алла жазса. Қызыл лента тура бір жылдан соң қиылады. Есесіне бүгін келешек ұрпаққа жолдау жазылған капсула салынды. Уәлиханов ауданындағы Сағындықов шаруа қожалығы көктемгі дала жұмыстарын жүргізуде. Алқапта зығыр тұқымы себіліп жатыр. Науқан барысымен облыс әкімі танысты. Мұнда өңір жетекшісі диқандардың базынасында тыңдады. Проблемалар субсидияландыруға, жайылым жердің тапшылығына қатысты болды. Құмар Ақсақалов Ақбұлақ ауылына да ат басын бұрды. Елді мекенде халықты толғандырған сұрақтарға жауап берілді. Аймақ басшысы асыл тұқымды 5000 бас ірі қара малға арналған бордақылау алаңына соқты. Бүгінде жоба тәмамдалуға жақын. В принципе, все бетонные работы сделаны. Бетон құю жұмыстары толығымен аяқталды. Енді тент тартамыз. Желді күндері қауіпті болғандықтан мұндай іспен айналыспаймыз. Жоспарланған шаруаны уақытында аяқтауға тырысамыз. Құрылыс қараша айында аяқталмақ. Бүгінге дейін бордақылау алаңына 1,500 аса қазақы ақбас жеткізіліпті. Келешекте аумақта жалпы саны 13 мал шаруашылығы базасы болмақ. Кормовая база, в принципе. Мұнда мал азығы қоры жеткілікті, шөп молынан өседі. Жер алдыңыздар, енді фураж мәселесін ретке келтіру қажет. Уәлиханов ауданында Семізбай уран кен орны бар. Кеніш 1973 жылы ашылғанымен пайдалы қазбаны өндірісі 2009 жылы қолға алыныпты. Қазіргі таңда Семізбай у серіктестігі облыстағы ең ірі салық төлеушілердің бірі. Жұмыс сапары барысында өңір жетекшісі өндіріс орнында болды. Бюджету Уәлихановского района мы уплатили в прошлом году налогов на 94 миллиона. Былтыр Уәлиханов ауданының қазынасын 94 миллион теңгемен толықтырдық. Мүлік салығы 50 миллион теңгені құрады. Ал жерді жалғалумен қоршаған ортаға эмиссия үшін 893 миллион бөлінді. Жалақы бойынша салық шамамен 43 миллион теңге болды. Сонымен қатар біз өңірдің әлеуметтік саласын дамыту жөніндегі келісім шартқа отырғанбыз. Құжаттағы міндеттемелерге сәйкес те бюджетке ақша аударамыз. Бұл шамамен 21 миллион теңге. Кен орнында қазір 70-тен астам адам еңбек етіп жатыр. Олардың орташа жалақылары 300 мың теңгені құрайды. Былтыр мамандар 406 тонна уран өндіріпті. Сам полигон находится на территории двух районов. Өндіріс полигоны екі ауданда орналасқан. Бұл солтүстік Қазақстан облысындағы Уәлиханов және Ақмола облысындағы Біржан Сал аудандары. Қос полигонда 6 кен орны бар. Айта кетейік, бүгінгі күні Уәлиханов ауданында 16 мыңнан астам солтүстік қазақстандық тұрады. Байболат Бектемірұлы, Гюзель Закария, Александр Янсен, МТРК. Бүгінге дейін жеңілдетілген автонесиелеу бағдарламасы арқылы 34 қазақстандық көлік сатып алды. Бұл жайында орталық коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингіде өнеркәсіпті дамыту қоры акционерлік қоғамының басқарушы директоры Әдей Ғалымжан мәлім етті. Мамырдың 16-сы елімізде жеңілдетілген автонесиелеу бағдарламасы бастау алды. Бір аптаның ішінде 4%-дық жеңілдетілген несие алуға 14 мыңнан астам қазақстандық өтініш білдірген. Оның ішінде жалпы сомасы 35,7 миллиард теңгені құрайтын 5 мыңға жуық өтініш мақұлданған. Енді осы қолдаудың қорытындысымен ол кісілерге ақша бөлініп автокөліктерін ала алады. Қазіргі уақытта мен әріптесім айтқандай 34 автокөлікке қол жеткізілді. Бұл бағдарлама аясында бір азамат 2 жылда бір рет қана несие ала алады. 10 миллион деп отырмыз ғой енді. Сонымен бұл бағдарламада бір жеңілдік тағы да алғашқы жарна қорын бермейді. Осы тікелей барады да ақшасын алуға болады. Егер де алатын автокөлігі 10 миллионнан асатын болса құны, онда 15 миллионға дейін ұлғайтып, өз ақшасы есесінен 5 миллиондай қосып, қымбаттау автокөлік алуға құқылы.
Бүгінде автонесилендірудің бірінші кезеңі жүріп жатыр. Оған 100 миллиард теңге қаржы қарастырылған. Яғни, бұл кезеңде 4%-дық жеңілдікпен 10 мыңдай қазақстандық көлік ала алады. Ал келесі кезең көлікке кредит алғандардан төлем түсе бастаған кезде қайта жалғасады. Осы ретте көлік жеткілікті ме деген сұрақ туындайды. Қазіргі таңда енді осы автонесиелеу бағдарламасының аясында жалпы 5 бренд қатысып отыр. Бұл Kia, Hyundai, Jack, Шевроле және Лада көліктері. Жалпы осы брендтер бойынша 32 модель. Қазіргі таңда салонда көліктер бар ма, немесе зауыттарда бар ма деп. Әрине, қазіргі таңда осы тиімді несиелеу бағдарламасы аясына жалпы бірінші этапта 8 мыңнан астам көлік дайын тұр. Және де осы маусым айларынан бастап тағы да 8 мыңнан астам көлік осы тиімді несиелеу бағдарламасына арналған жеткілікті көліктен саны бар. Сөз соңында айта кетейік, қазіргі таңда азаматтар жеңілдетілген автонесиені рәсімдеу үшін өтініштерін Халық банк, Банк Центр Кредит, Еуразиялық банк және Форт банкке бере алады. Дана Сәлімқызы, МТРК. Теміржол саласының ардагерлері де конституцияға енгізілетін өзгерістерді талқылап жатыр. Бүгін аға буын өкілдері бір үстелдің басында отырып, реформа жайлы әңгімелесті. Жиынға қатысушыларға жаңашылдықтарды қалалық ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасары Иманғали Татваев түсіндірді. Конституцияға енгізілетін түзетулерде жер және оның қойнауындағы байлық халыққа тиесілі делінген. Бұл ел азаматтарының әл-ауқатын көтеру үшін жасалып жатқан маңызды қадам. Алда референдум. Елдің болашағы үшін дұрыс таңдау жасау қажет. Жиынға қатысушылар саяси науқанға бір кісідей атсалысып, өз таңдауын жасайтындықтарын айтты. Өз басым түзетулерді қолдаймын. Барлығы көңілімнен шықты. Әріптестерімде барып, дауыс беруге бел буып отыр. Ұрпағымыздың болашағы үшін дұрыс таңдау жасауымыз қажет. Еске сала кетейік, жалпы халықтық дауысқа салу маусымның 5-і күні өтеді. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, МТРК. Петропавлда халықтың осал топтарынан алған тігін және пішуге оқыту орталығы ашылды. Алдағы уақытта мұнда білікті мамандар дайындалмақ. Смерлердің басы қосылған нысанның ашылу салтанатына облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов қатысты. Біздің облысымызда тағы бір әлеуметтік кәсіпкер өзінің бір жұмыс орнын ашып жатыр. Басқаларға да жұмыс орнын ашып жатыр. Әлеуметтік жағдайдан аз қамтылған жанұялары бар. Мүмкіндіктері шектеулі азаматтар бар. Сол үшін жағдай жасау ол тек қана кәсіпкерлердің мақсаты емес, биліктің де мақсаты. Сол себепті біздің облысымызда қазір 3 сондай әлеуметтік кәсіпкер бар екен. Жағдай жасайтын басқаларға біз оларды қолдаймыз. Орталықта Альфия Жүкенова ашып отыр. Нәзік жанды алдағы уақытта мұнда 2-ші және 3-ші дәрежедегі тігіншілер әзірлеп, оларды жұмыспен қамтуды көздеп отыр. Бұл ісін азаматша маусым айынан бастамақ. Мы будем обучать кройке шитью. Цехта біз сөмке, киім мен түрлі бұйымдарды тігу мен пішуді үйретеміз. Кәсіпкерлер палатасына тиісті тізілімге оқу орталығы ретінде енгізу туралы өтініш білдірдім. Сондай-ақ жұмыспен қамту орталығына жұмыс орнында оқыту бойынша өтініш жаздым. Яғни алдағы уақытта тігін тігіп, сол салада жұмыс істегісі келетін жандарды маған бағыттап отырады. Нәзік жандының осындай орталық ашуына кәсіпкер әрі тележүргізуші Динара Сәтжанның шеберлік сағаты демеу болған. Шеберлік сағатына наурыз айында қатысқан Әлфия араға 2 ай салып өзісін ашты. Оны жетістігімен құттықтауға Динара Сәтжан арнайы келген. Люди, которые не хотят сидеть без дела, да? Мүмкіндігі шектеулі әлеуметтік тұрғыда осал топқа жататын жандар үйде қол қусырып отыра алмайды. Олар еңбекке құмар. Осындай азаматтарды жұмыспен қамтуда бұл құптарлық бастама. Жиын барысында Ғани Нығметов облыс әкімінің атынан Динара Сәтжанға әлеуметтік кәсіпкерліктің дамуына қосып жүрген үлесі үшін құрмет грамотасын табыстады. Алдияр Айтбаев, Азамат Баймұқан, МТРК. Солтүстік Қазақстан облысында соңғы 4 айда 64 жол көлік оқиғасы тіркелді. 14 адам қаза тауып, 92 адам жарақат алды. 64 жол көлік оқиғасының 4-і балалардың қатысуымен болған, салдарынан 5 бала зардап шекті. Өткен жексенбіде жасөспірімдердің қатысуымен тағы 2 оқыс оқиға тіркелді. 2 жағдайда да балалар велосипедпен келе жатқан. Осындай апаттардың алдын алу мақсатында полицейлер қалалық мектептердің бірінде бастауыш сынып оқушыларына бейнесабақ өткізді. Балаларға велосипедпен жүру кезіндегі негізгі қауіпсіздік ережелері түсіндірілді. Жаз мезгілінің басталуымен балалар велосипед, самокат және басқа да қалпы жоғары көлік құралдарын пайдаланады. Сонымен қатар тәжірибе көрсеткенде балалар жол қозғалысы ережелерінің негізгі талаптарын елең алмайды немесе білмейді. Осыған байланысты
облыс орталығында назар аударыңыз балалар акциясы жүргізілуде. Кәсіби кинологтар мен ишчиліктердің жарысы. Петропавлда төрт аяқтылардың тілін тапқан төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері бас қосты. Жарысқа еліміздің 8 аймағынан жиналған 31 маман мен дәл сонша ит қатысты. Апорт! Маған! Диана республикамыз бойынша қазақша бұйрықтарды түсінетін жалғыз ит. Диана бізге Қарағанды қаласынан келген, жасы 6-да. Төрт аяқтының өзге иттерден айырмашылығы сол, ол қазақ тілінде берілген бұйрықтарды жақсы түсінеді. Ерасыл Байтемиров ақылды төбетті күшік кезінен асыраған екен. Төрт аяқты серігі 6 жылдың ішінде сенімді ақтады дейді кинолог маман. Түрлі жарыстарға қатысып, сынақтардан сүрінбей өткен. Бүгінде бірінші сынақты еш қиындықсыз бағындырды. Бірінші кезеңнен я өттік. Бірінші кезеңді бізге жылда өтіп жүргеннен кейін ол бірінші кезең оңай болды. Командаларда қандай тілде берсек, сол тілге үйренеді. Сондықтан да біз енді өзіміздің қазақ тілімен үйреткен дұрыс деп солай үйреттім. Құдайға шүкір, қазір елімізде тыныш, ешқандай апат, ештеме болып жатқан жоқ. Болса, енді өзі жұмысын 100%-ға атқарады. Ал мынау Павлодар облысынан келген Александра атты ит. 6 жастағы жануарды павлодарлықтар жақсы таныйды. 2019 жылы ит құтқарушыларға жоғалып кеткен кішкентай баланы іздеуге көмектесіпті. Саша у нас на службе с самого рождения, она родилась в службе. Мен бұл итті кіші кезінен бастап тәрбиелеп жүрмін. Александра бізбен бірге түрлі операцияларға қатысады, жұмысын жақсы атқарады. Жалпы қызметтік иттерді тәрбиелеу өте қиын. Ең бастысы шыдамдылық қажет және жануардың тілін табу білу керек. Мұндай жарыс бүгін Петропавлдан бөлек Түркістан облысында да ұйымдастырылды. Осы сынақ үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезең ол ептілік. Ептілік өткізіледі, ол барьер дейді. Барьерден өтіп адамның отыр командаларын білуін тексеріледі. Табиғи ортада дегеніміз ол ағашта, таулы мекендерде іздестіру жұмыстарын жүргізіледі. Ол статистер жатады өзінің. Иттер ол статисті бір белгілі уақытта тауып алу керек. Техногенді ортада ол бұзылған үйлер, үй жайларда статистер қойлады. Соларды бір белгілі уақытта тауып алу қажет. Жалпы елдегі төтенше жағдайлар департаменттерінің барлығын қосалғанда 70 қызметтік ит бар екен. Оның 56-сы тиісті нормаларды тапсыру бойынша емтиханнан сәтті өткен. Яғни аттестатталған төрт аяқтылар кез келген төтенше жағдай кезінде өз міндетін атқаруға әзір. Дана Сәлімқызы, Азамат Баймұқан, МТРК. Тайынша ауданындағы Ясная Поляна ауылында балалардың слеті өтті. Мектеп оқушылары мен колледж студенттері қатысқан жиын балалар жылы аясында ұйымдастырылды. Тәуелсіз елдің болашағы жастарға аманат, түр тұлғасы бөлек, парасат пайымы ерек жүзден жүйріктер. Абайша айтсақ, нұрлы ақыл, ыстық қайрат, жылы жүректі жас буын. Аталған қасиеттердің барлығы шарада бас қосқан мынау қыздардың бойында бары анық. Бүгінде Тайынша ауданында 52 мектеп бар. Онда 6000-ға жуық оқушы білім алып жатыр. Басым бөлігі түрлі облыстық, республикалық және халықаралық деңгейде өтіп жүрген мәдени және облыстық сайыстарда биік шыңдардан көрініп жүр. Тема была такая: роль молодежи в становлении новым. Слеттің тақырыбы жаңа Қазақстан құру жолындағы жастардың рөлі деп аталады. Осы орайда шарада мектепішілік парламент өкілдері бас қосты. Олар білім беру мекемесіне қандай жұмыс атқарғандықтарын айтып, өздеріне берілген тақырыпты дебат түрінде қорғап шығулары тиіс. Жастар отан, бірлік, татулық, экология және өзге де тақырыптарда өз ойларын ортаға салды. Теңдік орта мектебінің әділет дебат командасы мұнда шараларға жиі қатысады. Біз бүгін дебат қозғалысы жайында ақпараттар алып келдік. Яғни дебат ойының адам өміріне пайдасы, және де дебат ойыны арқылы біз қандай жетістікке жете аламыз, сол жайында көрермендерге түсіндірдік. Алтайынша қаласындағы 5-ші орта мектебінің шабыт командасы ел болашағы тақырыбында ой бөлісті. Ол қыздардың сөзінше, болашақ жастарға тікелей байланысты. Сол себепті бүгінгі күннің балалары оқу-білімге, өнерге құштар болуы тиіс.
қазіргі кезде жалпы елімізден балалардың, жасөспірімдердің, жастардың дамуына көп күш жұмсалып жатыр. Және де бұл балаларға берілетін өте керемет мүмкіндік деп ойлаймын. Әртүрлі ән байқаулар, би байқаулары, мысалы, қазіргі кезде жазушылар, журналистер барлығы бала кезінен басталады. Және ең бастысы бала кезімізде өзіміздің қабілеттерімізді паш ете түсу. Шара соңында аудан әкімі Руслан Аңбаев ол қыздарды балалар жылмен құттықтап, студентке белсенді қатысқан командаларға алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтар табыс етті. Самал Жүнісова, МТРК. Біз қазір Петропавлдағы көне ғимараттың қасында тұрмыз. Халық арасында Дәулеткелдиев деп аталып кеткен мешіт 19-шы ғасырдың ортасында, яғни 1857 жылы салынған екен. Қазір облыстық әкімдіктің қолдауымен аталған нысанды қайта қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құрылыс аяқталған соң қасиетті орын қала қонақтары мен тұрғындарына арналған музейге айналмақ. Жаңғырту жұмыстарын айтпастан бұрын қасиетті орынның тарихына қысқаша тоқтала кетейік. Тарихи деректерге көз жүгіртсек, 1921 жылы Петропавлда 9 мешіт болыпты. Құлшылық ету орындарының алтауы тастан қаланған болса, қалғаны ағаштан тұрғызылған. Ал бұл шаһарда бой көтерген 4-ші нысан. Ғимарат жергілікті халықтың өтініші бойынша салынған екен. Кейін кеңес үкіметі кезінде елдің рухани азық жинайтын орындарының есіктеріне қара құлып салынып, көбісі қиратылған. Дәулеткелдиев мешіті де солақай саясаттың нысанына ілікті. Совет үкіметі кезінде 30 жылдары мешіттер түгелімен жабылды. Оларды түрлі тіпті пионер клубтарына, одан кейін ойын сауық орындарына айналдырған білеміз. Үшінші мектепті түгелімен орнынан сойды. Сол сияқты осы мешітті сақталу себебін ойлап тұрмыз. Соғыс кезеңінде 42 жылы басталған Киров заводының территориясында сақталып қалып, оны қоймаға айналдыруы бұл мешіттің шын мәнінде сақталып қалуының бір жақсы жағы деп айтарымыз. Бүгінгі күні мешіттің қайтадан қалпына келіп, біздің рухани өзіміздің байлығымыз, қазынамыздың қайта келуіне біз өте қуаныштымыз. Қасиетті орынның тарихы мен салыну жоспары жөнінде мағлұматтарды жергілікті мамандар Санкт-Петербург қаласындағы архивтен тауыпты. Нысанды жаңғырту жұмыстарының жоспарын әзірлеген мамандар мешіттің әуелгі кейпін қайта жасап шығаруға тырысамыз дейді. Осылайша құлшылық орны ислам мәдениеті музейі болып қайта ашылады. Все контуры здания мы оставили. Ғимараттың барлық контурлары сол қалпы қалады. Есіктер мен терезелер де өз өлшемінде жасалады. Осылайша тарихи нысанның бұрынғы бейнесін қайта жасап шығарамыз. Ислам мәдениеті музейіне кейін осында қолданылған түрлі құнды жәдігерлер орналастырылады. Яғни қасиетті Құран кітабы мен шапан секілді мешітке тиесілі дүниелермен толығады. Алтын мен пара-пара естеліктерді солтүстік қазақстандықтар мемлекеттік архивке келіп тапсыра алады. Мамандардың сөзінше қазірдің өзінде біраз материал жиналып қалыпты. Айта кеткен жөн, музейді қалыпқа келтіру жұмыстары былтыр желтоқсан айында басталыпты. Шаруа үстіміздегі жылдың күзінде тәмамдалмақ. Бердімұрат Баймұқан, Александр Янсен, МТРК. Елімізде мамырдың 21 күні мәдениет және өнер қызметкерлерінің күні аталып өтілді. Осыған орай өңір жұртшылығы Қазақстанның мәдениет қайраткері Қуандық Қасымовтың рухына тағзым етті. Жерлесіміз өңірдің өнер саласының дамуына зор үлес қосты. Өмірінің соңғы жылдары Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрына жетекшілік етті. Шара барысында бар өмірі мен өнерін мәдениет пен театрға арнаған Қуандық Ишанғалиұлының жетістіктері жайлы айтылып, есімі жазылған мемориалдық тақтаға гүл шоқтары қойылды. Мен 5 жасымнан сахнада ол кісіні көрдім. Бұл кісі мен өнердегі әкем десем де артық болмас. Сондықтан әрдайым біздің намысымызды оятып, осы ең алдымен өнерге жақын бол, бірақ та ең алдымен өз төл өнеріңді қадірле. Ол кісі бұрынғы Соколов ауданы, Бескөл ауданы, соңғы кезде мына Қызылжар ауданы болды. Сол аудандарда басқарған, Жамбыл ауданында талай жыл қызмет еткен, Сергеевка ауданында атақты Ақбидай мына ансамблінің кезінде 80 жылы олимпиадаға барып келген, дүркіретіп сол ұйымдастырушы жетекшісі болған. Содан кейін мына тәуелсіздік алғаннан кейін мына біздің облыстағы филармония ұжымын басқарған. Ал Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапхананың қабырғасында КСРО-ның мәдениет үздігі Петр Уақбаевқа арналған мемориалдық тақта орнатылған. Бұл жерде де гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. Петр Наянович жастарды өнерге баулып, Петропавлда көркем сурет шеберханасы, кітапханалар мен көрме залдарын ашуға септескен. Петр Наянович был руководителем департамента культуры. Петр Наянұлы кезінде мәдениет басқармасының бастығы болған. Біз мәдениет саласының дамуына зор үлес қосқан ардагерлерімізді ұмытпай есте сақтауымыз қажет.
Петр Уақпаев кезінде Ұлы Отан соғысына қатысқан. Майданда көрсеткен ерліктері үшін бірнеше орден және медальдармен марапатталған. Самал Жүнісова, Азамат Баймұқан, МТРК. Петропавлда референдумды қолдау мақсатында Open Air концерт өтті. Музыкалық кеште елімізге енді таңылып келе жатқан әнші Нұрболат Қанай мен жергілікті өнерпаздар өнер көрсетті. Референдум халық үшін маңызды екені даусыз. Алда конституцияның баптарына көптеген түзету енгізіледі. Енді президенттің өкілеттілігі біртіндеп қысқарып, парламент пен мәслихаттардың рөлі артады. Бүгін Петропавлға алда өтетін елеулі оқиғаны қолдау мақсатында еліміздің эстрада әншілері келді. Орталық алаңға ел тағдырына бейжай қарамайтын жастар жиналды. Шынымен де елімізге өзгерістер керек. Соның нәтижесінде Қазақстан дамып, өркендей түседі. Күннің суықтығына қарамастан ашық аспан астында ұйымдастырылған концертке қала тұрғындары мен қонақтары көптеп жиылды. Енді алда 5 маусым күні жалпы халықтық референдумға да көпшілік осылай белсенді қатысса екен дейді ұйымдастырушылар. Алдияр Айтбаев, МТРК. Өңірде ат жарысының жазғы маусым ашылды. Дәстүрлі шара сенбі күні Бескөлдегі құлагер ипподромында өтті. 2022 жылғы жазғы спорттық маусымның ашылуына арналған ат спорты жарыстары өз бастауын алды. Тәуелсіздік жылдары біздің елімізде қазақ халқының ежелгі дәстүрлерімен бірге ұлттық спорт түрлері де жаңға бастады. Оларға қазіргі уақытта ерекше назар аударылды. Ұлттық спорт түрлерінің ішінде басымдыққа ие. Олар қазақ халқының рухы, спортшыларға жоғарғы спорттық нәтиже және лайықты қарсылас тілеймін. Ат спорт түрлерінің жарыстарды ашық деп жариялаймын. Өңірімізде өткізіліп жатқан додаға еліміздің түкпір-түкпірінен келісті жылқылар әкелінді. Жалпы бүгін жарыс жолына 40-тан астам тұлпар шықпақ. Дүбірлі доданы шұқыр бәйге ашады. Кейіннен жарыс құнан бәйгемен жорға жарысқа ұласып, соңы аламанмен аяқталмақ. Жалпы бүгін құлагер ипподромында тұлпар тұяғын тоздырар 7 сайыс өтпек. Көзді ашып жұмғанша дәстүрлі іс-шараның негізгі бөлігі де басталып кетті. Қазір шабандоздар ұшқыр бәйгеге, яғни 1800 метрге ат шаптыруда. Жігерлі жігіттермен иықтірестіріп Қани Камал Сәдуақасова да бүгін топқа түсті. Алғашында көпшілікпен бірге бір қатарда шапқан бұрымды мәрей сығына азғантай жер қалған кезде аттың басын толық жіберіп, қарсыластарын бірінен соң бірін артта қалдыра бастады. Осылайша шабандоздарды шаңғаптырған Қани Камал классик дрим атты жануармен жеңіске жетті. Белгілі болғандай бұл Қайни Камалдың бірінші бәйгесі және алғашқы жеңісі. Дистанция прошла для меня очень тяжело, потому что это моя первая скачка. Алғашқы жарысым болғаннан кейін бе қиын болды. Мұндай нәтижеге қол жеткіземін деп ойламадым. Бірақ қазір өте қатты қуанып тұрмын. Бүгін топ бәйгеде де өз бағымды сынап көрем. Жалпы бұл спорт түрімен айналысып жүргеніме 4 жыл болды. Тартысты сайыстардың куәгері болуға келген жерлестеріміздің бүгін қарасы қалың. Жылқыны керемет тамашалайтын қазақпыз ғой. Немерелерімді алып осыны көруге келіп қалдым. Оңды бүгінгі өтіп атқан мынау нелерді бәйгелерінің барлығы тамаша өтіп атыр. Жақсы өтіп атыр. Өзім бірінші рет ұнады. Бүгін ұлттық және ат спорт түрлері бойынша облыстық балалар мен жасөспірімдерге арналған спорт мектебінің тәрбиеленушілері де сынға түсті. Жастар 800 метрге ат шаптырулары тиіс еді. Алайда жарыс жолындағы тартыс бұл аралықты еңсергеннен кейін басталды. Мәрей сығын кескен шабандоздар аттарының жылдамдығын одан сайын арттырып, бір-біріне қарсылық танытты. Бәйге десе делебезі озған жалынды жастарды төрешілер әзір тоқтатты. Көптің көңілінен шыққан бұл жарыста Жарқынбек Үскен жеңіске жетті. Атпен айналысып келе жатқаныма 6-шы класымнан бері мінем атқа. Өзім үйде ат баптаймын. Қуаныштымын. Ең соңында келетін бастағанда. Соны атқа қамшы беріп алдына шықтым. Алла қаласа, бұдан да жақсы бәйгелерді бірінші орын аламын деп сенемін. Кейіннен шабандоздар арба мен тұлпар тізгіндеп аламанға ат шаптырды. Айта кету қажет, бұл жарыста оза шапқан шабандоздар мен жоғары нәтиже көрсеткен спортшыларға медаль грамоталар мен ақшалай сыйлықтар берілді. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, МТРК.